Сауд Арабиясында 35 жылдан бері алғаш рет кең экранда фильм көрсетілді. Әзірге ұйымдастырушылар көрсетілімді уақытша жабдықталған ғимаратта өткізіп отыр. Корольдікте 1980 жылдардың басында кинотеатрларға тыйым салынған болатын. Ал 2017 жылдың 90 айында ел билігі тыйымды алып тастады. Бұл король ханзадасы Мухаммед бен Салманның экономикалық және әлеуметтік реформаларының бірі. 2030 жылға қарай елдегі кинотеатрлардың санын 300-ге дейін жеткізу көзделіп отыр.